Суд хабар көңілді тапқырлар клубы ойындарының негізін қалаушы әрі жүргізуші Ресейдің мәдениет қайраткері Александр Масляков дүниеден өтті. Қайғылы хабарды КВН одағының баспасөз қызметі таратты. Ол аталмыш халықаралық ойындарды 60 жылдан астам жүргізді және әлем елдеріне танымал болуына күш жігерін салды. Ол КВН қозғалысының барлық қатысушылары мен миллиондаған көрермендер үшін аңыз болды және мәңгі есте қалады. Александр Масляков 1964 жылдан бастап Ресейде және одан тыс жерлерде әзіл мен сатира символына айналған КВН бағдарламасын жүргізді делінген баспасөз хабарламасында.